Сәлем, достар, және біз 8 часть, 8 часть. Қонақтар келген кезде. Балам, қонақтар келді, бар да амандас. Кім келді дейді, қонақ? Дұрыстап сөйле. А, қонақтар ма? Давай, бар да амандас, тез, тез. Ассалаумағалейкум. Арман аға, Мұхит аға, анаң сенің атың кім еді? Шатлақбек аға. Ой, молодец, давай теперь енді өлең айтып бер қонақтарға. Пап, сен қуасың ба? Е, айт дедің ба, айт на. Аю отыр бұтақта, екі құйрық қот. Несі, прикол ұстап қойсың ба, не? Мен байқамай қалдық қой. Давай басқасын айтам. Давай. Аяз ата келіп тұр, бізге көтін беріп тұр. Е, чатлақ, дұрыстап айт дедім мен саған. Может, айтпай ақ қоямын? Дені сау нәрсе білмеймін. Қонақтар келген кезде 2. Балам, тағы қонақтар келеді. Мен сенің әйеліммін. Балаң ар жақта, айуан. А, балам, қонақтар келеді скоро. Өшең опять, что ли? Е, шешеңнен нең бар? Соны айтам. Е, әне қонақтар келді. Бол, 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 бар, бар, бар. Ой, сәлеметсіз, қолтық шешті. Ассалаумағалейкум, ана сенің атың кім еді? Пап, мыналар немене келе береді? Қазақпыз ғой, холи. Сәлеметсіздер ме? Астағфирулла, мынауың кім? Сенің будущий әйелің. Қонақтар келген кезде 3. Балам, тағы қонақтар келді. Ту, қайтадан ба? Қойшы, шәкең ауысты. Мен аузымда нем бар? Все, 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 все. Бар амандас енді. Ассалаумағалейкум, Бүркіт аға. Уағалейкум ассалам, молда бол, балам. Привет, қолтық шаш тәте. Түрінен айналайын, түрінен. Ал, балам, тақпақ айтып берсеші. Базар жоқ, родной. Давай бізді таңғалдыр. Аяз ата ақсақалды насыбайға бірақ қақылды. Масқара. Тыныш жатқан бүркітті тақпағымен үркітті. Чатан, жалғастырайын ба? Дұрыстап айтасың ғой деймін. Ал мен әнімді бастайын, насыбайын қазір түкіріп тастайын. Жерге түкірмесейші. Әлі отыр қолтық шаш, мән бермейді қарнаш. Келсем, келсем. Қонақтар келген кезде 4. Осы жолы біз барамыз, анасы сен. Балам, тағы да қонақтар келейін деп отыр. Пап, а давай біз барамыз қонаққа. Давай. Сендер бізді күтпеп едіңдер, бірақ біз келдік. Бірақ біз сендерді үйлері жоқ деп ойласақ, үйлерің бар екен ғой. Ай, сен апам туған күнін сендердің үйлеріңде тойлаймыз ба десек? Өзіңе көп алып қойған жоқсың ба, Бүркіт аға? Өзіне емес, аузына көп алып қойған сияқты. Е, сендер өйтіп прикол ұстамай ақ қойыңдар. Алсақ алған шығармыз, соның арқасында мына үйде отырық қой. Е, балам, жүр қайтайық, керек емес екен алар. Астағфирулла, қайттық, қайттық, пап. Қонақтар келген кезде 5. Балам, анда сен өлең айтады деп қонақтар тосып отыр ғой. Пап, Бүркіт аға келді демеш только. Көгілдір ағаң тоже келді. Соған тек қос. Бірәшке, өлең айта аласың ғой. Жоқ, мен көгілдір емеспін. Байқап сөйлесеші, ұят емес пе? Давай, баста, мен көтпен ары бері билеймін. Көтімнің қар. Е, чатлақ не айтып жатсың? Все, все, пап, көтім несі, көзімнің екен ғой. Түс, енді баста келетіп едім. Менің айтарым. Қонақтар келген кезде 6. Папа, капец, ішім ауырып кетті. Түшпадың ба? Конкретно без приколов, пап. А мен прикол ұстап тұрған жоқпын. Барсашы енді. Все, бір сағаттан соң келемін. Давай, давай. Вот это я посрал. О, чеше. Істемейді, істемейді, істемейді. Бля, еще қонақтар келген кезде ма? Ау, пап, бергеш тез. Ей, тәпішкемен звондап тұрдым демеш только. Сен тақпен сөйлесіп тұрдым демеш только. Ладно, суть не в этом. Кеш тез. Не болды? Мынау істемейді. Уайымдамасай, жүр артынан. Точно ма? Точно, точно, жүр. Ойбай, ішім ауырып кетті. Туалеттерің қайда? Не болды, қатын құсап шыңғырып? Жауып жүрмейсің бе есігіңді? Қонақтар келген кезде 7. Балам, қонақтар келді. Оңбағандар, үйінде тамақ жоқ па, немене келе береді? Сікпе, родной, тосып аламыз қазір. Мақұл, мақұл, давай. Ассалаумағалейкум, қалайсыңдар, жамағат? Келе бересіңдер ма? Жоқ екен сендерде қанағат. Ой, балам, енді ашуланба. Қонақтың аты ой, қонақ, қонақ. Білгем, папа, сенің де нервің шыдамайтынын. Бүркіт аға, көріп тұрғанымдай сіз новый киім сатыпсыз ғой. Иә, иә. А, мен сізді бомж десем, неғып көгілдір свет алмағансыз? Баламмен келісем, жарасып кетуші еді, отвечаю. Че там, не істейміз? Давай бір өлеңнен цик-цик-цик жаса жүрсейші. Цик-цик. Ой, ой, кешірім, шатлақ тәте. Мен цик-цик деген сол қайдан білемін? Е, болжырамай тез-тез тапсашы. Е, гитараны. Қонақтар келген кезде 8, сенің досың семіз. Балам, тағы қонақтар келді. Не деген бітпейтін қонақтар, әкеңнің аузы. Сенің аузыңда нең бар, е? Все, все, все. Айтпақшы, қонаққа келетін сенің ұстазың. Қайсысы, ана көт жыртқыш ұстаз ба? Дәл өзі. Ассалаумағалейкум, міне, мынау менің балам Бөскішбек болады. Не, аты сондай болсын, не бөс қоя ма, не? И не паразың бар ма конкретно? Е, бар конкретно, не ал, не? Е, шатлақ, не істеп отырсың? Ештеңке. Біз құр келген жоқпыз, менің балам сіздерге арнап өлең шығарған. Ой, жақсы бопты. Көрейік, көрейік, не, менен күшті айтып қоямын ба, не? Білесің ба, менде қандай атақ? Мен Хокагемін, атақ. Не дейді мына жарты бала? Өзіне көп алма, қабақ. Ай, шешең, жағым сындырып жіберді ғой, айуан.